Ал батыс Қазақстанда өзендердегі су деңгейі төмендей бастады деп хабарлайды төтенше жағдайлар жөніндегі министрлік. Кішкентай өзендерде су 90 сантиметрге дейін түскен, ал Шаған өзенінде 53, Деркөлде 39 сантиметрге дейін төмендеген. Дегенмен Орал өзенінде су деңгейі әлі де жоғары. Январцева, Тайлақ, Көшім ауылдарында су әлі кетпеген. Кей жерлерде жаңбыр тоқтамай тұр, алайда кейбір ауылдарда су кеуіп, тұрғындар үйлеріне қайтып жатыр.